Сәлеметсіздер ме, құрметті теңге ауыл тұрғындары. Қазіргі таңда коронавирус инфекциясы таралуына байланысты, ерте жастағы балалар арасындағы пневмонияның алдын алу шараларын жүзеге асуын ескеруіміз керек. Пневмония ол өкпе тінінің қабынуы немесе басқа ауруларының асқынуынан болатын өкпенің жұқпалы ауру болып табылады. Пневмония белгілері температура көтерілуі, қалтырау, әлсіздік, демалыстың жиілеуі, ентігу, жөтел, кеуде қуысының ауырсынуы болып табылады. Пневмонияның алдын алу шаралары карантин режимін қатаң түрде сақтау және балаларымызды қоршаған ортаға апармау, 6 айға дейінгі сәбилерімізді ана сүтімен қоректендіру, көп сұйықтық беру, таңертеңгісін күн сәулесіне шығару, балалар бөлмесін жиі тазалап желдету. Ең басты қорғаныс Қазақстан Республикасының бірегей екпе күнтізбесі бойынша пневмония қарсы екпе алу болып табылады. Егер де балаларымыздан жедел респираторлы вирусты инфекция белгілері пайда болғанын көрсеңіз, жедел түрде дәрігерге қаралуға шақырамыз. Балаларымыздың денсаулығы біздің қолымызда.